Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біз бүгін сіздермен бірге механика пәнін оқуды бастаймыз. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы кіріспе, кеңістік, уақыт. Сабақ жоспары. Бірінші сұрақ: физикалық зерттеу объектілері, материалдық әлем, физикалық зерттеу әдістерінің ерекшеліктері, физикалық құбылыстардың модельдері. Екінші сұрақ: кеңістік уақыттың негізгі қасиеттері. Үшінші сұрақ: координаталар жүйелері, векторлық және координаттық түрде жазу әдістері. Төртінші сұрақ: оқиғаларды уақыт бойынша байланысты реттеу, периодты процестер, уақытты өлшеу. Бізді қоршаған дүние материалды. Ол мәңгі өмір сүретін және үздіксіз қозғалыста болатын материядан тұрады. Кең мағынада алғанда, материяға табиғаттағы, яғни бүкіл әлемдегі реал өмір сүретінің барлығы жатады. Материяның нақты түрлері сан алуан. Оларға элементар бөлшектер, мысалы электрондар, протондар, нейтрондар және тағы да басқа бөлшектер. Осы бөлшектердің аз санынан тұратын жиынтығы, яғни атомдар, молекулалар, иондар, сонымен қатар физикалық денелер, көптеген осы элементар бөлшектердің жиынтығы. Және де физикалық өрістер, гравитациялық, электромагниттік және тағы да басқа. Олардың көмегімен әр түрлі материалық бөлшектер әсерлеседі. Яғни материяға осылар жатады. Материя қозғалысының алуан түрлі формаларын әр түрлі ғылымдар, соның ішінде физикада зерттейді. Физика материя қозғалысының ең қарапайым және сонымен бірге ең жалпы түрін зерттейді. Оларға механикалық, атомдық молекулалық, гравитациялық, электромагниттік, атом ішілік және ядро ішілік процестер жатады. Физика барлық табиғаттану және қолданбалы ғылымдардың табысты дамуына қажетті құралдарға, жасауға және зерттеу әдістерін табуға мүмкіндік береді. Барлық денелер кеңістікте және уақытта өмір сүреді. Кеңістік және уақыт ұғымы барлық табиғат ғылымдарының негізгі ұғымы болып саналады. Уақыт кез келген процесті, кез келген қозғалысты құрайтын күйлердің алмасу ретін көрсетеді. Ол процесс ұзақтығының өлшеуіші. Осылайша кеңістік пен уақыт материяның өмір сүруінің анағұрлым жалпы формасы болып табылады. Инерцияның санақ жүйелерінде уақыт біртекті, ал кеңістікте біртекті және изотропты деп ұйғарылады. Кез келген физикалық зерттеу бақылаудан, яғни физикалық құбылыстарды табиғи жағдайда оқып үйренуден басталады. Содан кейін пайымдаулардан және логикалық жалпылаудан кейін болжам ғылыми қарым жасалады. Болжам экспериментпен тексеріледі. Экспериментпен дәлелденген болжам ғылыми теорияға айналады. Ол әрі қарай практикада әлденеше рет тексеріледі, яғни теорияларға толықтырулар мен түзетулер енгізіледі. Уақыт біртектілігіне келетін болсақ, физика заңдарының уақыттық санақ балын таңдауға қатысты инвариантты екендігінен көрінеді. Ал кеңістіктің изотроптылығы тұйықталған жүйенің физикалық қасиеттері, қозғалыс заңдары, оны кеңістікте тұтасымен кез келген бұрышқа бұрғаннан өзгермейтіндігінен, яғни
инерцияның санақ жүйесінің координата осьтерінің бағытын таңдап алуға байланысты емес екендігінен көрінеді. Кеңістіктің біртектілігі тұйықталған жүйенің қозғалыс заңдары және физикалық қасиеттері инерцияның санақ жүйелерінің координата басын таңдап алуға байланысты болмайтындығынан білінеді. Кеңістікте таңдап алынған санақ жүйесінде әрбір нүктенің орны үш санмен беруге болады. Олар осы нүктелерге сәйкес Y, Z, Z, X, X, Y координата жазықтықтарына дейінгі арақашықтық болып саналатын X, Y, Z координаталары. Осы үш координаталардың бағытталған бір кесінді, яғни R радиус вектормен алмасуға болады. Ол санақ басынан қарастырылып отырған нүктеге дейін жүргізіледі. Және R радиус вектор наған тең болады XE плюс YG плюс ZK. Мұндағы YG координата осьтерінің бойымен бағытталған. Координаталар жүйесінің екі түрі бар – оң және сол. Оларды Бранда ережесінің көмегімен анықтайды. Практикалық есептерді шығарғанда, декарттық, цилиндрлік және сфералық координатар жүйелері қолданылады. Бірінші декарттық координаталық әдіске келетін болсақ, мұнда нүктенің кеңістіктегі орнын бір мәнді анықтау үшін, яғни біз X, Y, Z декарттық координаталарды пайдаланылады. Екінші, егер көрсетілген координаталар уақыттың функциясы ретінде, яғни X тең X атты, Y тең Y атты, Z тең Z атты түрінде берілген болса, онда нүктенің қозғалысы берілген болып есептеледі. Келесі цилиндрлік координаталар әдісі. Цилиндрлік координаталарда нүктенің орны ро атты, фи атты және зет атты скаляр функциялар көмегімен анықталады. Ал нүктенің радиус векторын натиндеумен есептейміз. Яғни R радиус вектор ро ек плюс зет к батен болады. Ал мұндағы R-дің мәнін табатын болсақ, онда ол түбірасында ро квадрат плюс зет квадратқа тең. Зет 0-ге тең болғанда, цилиндрлік координаталар жүйесі жазықтықтағы полярлық R және фи координаталарға айналады. Келесі сфералық координаталар әдісі. Сфералық координаталарда материалық нүктенің қозғалыс заңы R тең R атты, тетті тен тетті атты, фи тен фи атты. Цилиндрлік жүйені қарастыратын болсақ, цилиндрлік жүйеде нүкте орны фи бұрышымен ро зет кесінділерімен анықталады. Цилиндрлік координаталар мен ортогональ координаталар арасында төмендегі қатынастар орындалады. Яғни x тен ро косинус фи, Y тең ро синус фи, Z, Z-тің өзіне тең болады. Сфералық жүйені қарастыратын болса, сфералық жүйеде нүкте орны R ұзындығымен және фи тетті бұрышымен беріледі. Сфералық және тік бұрышты координаталар арасында төмендегі қатыстар орындалады. Яғни X тең R синус тетті косинус фи, Y тең R синус тетті синус фи, Z тең R косинус тетті. Кез келген физикалар шамалар сияқты, уақыт сандық мағынада уақыт деп қайсы бір сағаттардың көрсетуін түсінеміз. Сағат деп уақытты өлшеуге қолданылатын периодты процестер жүріп жататын кез келген дене немесе денелер жүйесі айтылады. Мұндай процестердің мысалына тұрақты амплитудамен тербелетін маятник, жердің күнге не жұлдыздарға қатысты өз-өзін айналуы,
кристалдық пордағы атомдардың тербелісі және тағы басқалар жатады. Сағаттарға олардың жүрісі бір қалыпты болу талабы қойылады. Уақыт ішінде өтетін қозғалысты сипаттау үшін кеңістік санақ жүйесі жеткіліксіз. Оларды кеңістік уақыт санақ жүйесіне айналдыру керек. Физикалық процестерді сипаттау жеңіл болу үшін барлық кеңістік пен уақыт санақ жүйелерінде бірдей болатынын уақытты пайдалану керек. Бұл мақсатта кеңістіктің әр жерінде орналасқан сағаттарды синхрондау, яғни оларды бірдей уақыт көрсететіндей етіп орналастыру керек. Эйнштейн сағаттарды синхрондау үшін вакуумдағы жарық сигналдарын пайдаланды. Бүгінгі сабағымыздың бекіту сұрақтары. Бірінші сұрақ, кеңістіктің қандай қасиеттерін білесің? Екінші сұрақ, кеңістіктің изотроптылығы деген не? Үшінші сұрақ, координат жүйелерінің қандай түрлері бар, және олар қандай шамалармен өрнектеледі? Төртінші сұрақ, периодты процестер дегеніміз не? Бесінші сұрақ, уақыттың бір тектілігі дегеніміз не? Назарларыңызға рахмет.